Сәлем достар, Money KZ каналына қош келдіңіздер. Бүгін бізде Everf деген сайт болады. Бұл сайт доллармен жұмыс істейді. Және де мына жақта қалай қазір түсіндіріп өтемін. Міне ана жақта, как обычно, солай тапсырма орындап, мінекей, мысалы, Instagram, Telegram, мысалы, Instagram подписчикке міне 0.002 доллардан 1 доллар 0.1 долларға дейін, мысалы, TikTok, ВКонтакте, YouTube, солай обычно подписка, лайк жасаған үшін сондай ақша табуға болады. Және жақта өздеріңіз оқып барсаңыздар болады түсінуге. Және де егер компьютер, ноутбуктан или компьютерден істейтін болсаңыздар, мына жақта расширение деген зат бар. Ал мынау осы кезге дейін компания төлеген ақша. Міне мынау Google'дағы расширение, осы жерде установить ете аласыздар. И солай просто там Google'ға кірген кезде сол расширениені қосып, сол жерден тапсырма орындасаңыз болады сразу. Ол өзіңізге байланысты. Былай соткадан орындасаңыздар да болады. Міне войти через Google деген басасыздар. И ана жақта мен өзімнің бұрынғы аккаунтым бар, сонымен кіремін. Міне сайтқа кірдік. Міне ана жақта менде 62 задание орындағам. Соған осындай ақша тапқам. Бұрында істедім мынаны. Көп істеген жоқпын, сол үшін аз болып тұр. Және мына жақта заработать деген қасында категория задач деген бар. Міне шет жақта выполнить задачи деген, задачи деген тұр. И сол жақтан өзіңізге ұнайтын түрін таңдайсыздар. Мысалы, группа ВКонтакте деген бассаңыздар, міне группаларға подписаться ету керек. Міне вступить в группу басасыздар, и өзі сізге ссылка лақтырып жібереді басқа группаға. И потом мына жақтан кіресіздер. Кіргеннен кейін кішкене бір лентаны астына түсіріп, там осылай істеп жүресіздер. Потом кетіріп тастап, міне сіздерге осындай ақша, типа, успешно орындадыңыз деп шығады. И солай орындай бересіздер біткенше дейін. Және мына жақта күніне көптеген задание шығарады осындай. Міне, мысалы, екінші заданиені орындап көрсетіп жатырмын сіздерге. И міне тағы да міне жасыл успешно деп тұр. Міне жаңа менде 0.0628 еді, 648 болды. Және мына жақта лайки деген бітіп қалған задание. YouTube'та қарасаңыздар болады. Міне YouTube'та даже тоже сондай. Просто лайк басып шығып кетесіздер. Сол жеткілікті. Мінекей осылай орындай бересіздер, оп-оңай. Но ескертіп қояйын, мына жақтан бір 50 мың, 100 мың табасыздар деп айта алмаймын. Но бір кішігірім 3-4 мың теңге табуға болады жалпы. Және ана жақта конкурс деген жерде конкурстар болып тұрады. Көп тапсырма орындаған адамдарға, көп өзіне яғни рефералға келген адамдарға арасында болып тұрады. Және мына жақта ақша шығаруды көргіңіз келсе, мына жақта балансты басып, историяда қанша ақша шығарғаныңыз тұрады, және де вывести бассаңыз, және мына жақта минимальный вывод ол 700 доллар, 7 доллардан бастайды. Және Payeer-ге 5%. Менде пока что 7 доллар жоқ, сол үшін шығара алмаймын, шығарып көрсете алмаймын. Солай. 7 доллар жеткеннен кейін шығара аласыздар Payeer-ге. With